the summer of love. Ассалаумағалейкум достар. Сендермен мен Адис. Бұл видеода мен сіздерге адам баласының ең басты қатесін айтамын. Кеттік. Я достар, сіздер алдандыңыздар. Превьюда көрсетілгенде сіздер превьюда не көрдіңіздер, соны көрмейтін боласыздар. Бірақ соған байланысты зат көрсететін боламын. Міне сіздер превьюда мына затты көрдіңіздер, сол затты қарағаннан кейін сіздер кірдіңіздер. Мені боқтауға немесе балағаттауға, басқа жаман сөздер маған айтуға, я. Одан кейін бізде мына жерде қарайға, барлық адамның сыртқа келбетіне немесе ақша даңқына осы жерде бізге уже бір факт келіп тұр. Ол сіздерге аз десеңіз, қазақ деп жүрген маған қазақ ютуберлеріне құлақтарына алтын сырға мен оларға қолқа тастаймын. Мен олардың мысалы соның ішінде мен Авиа-Адикусқа айтатын болсам, Авиа-Адикус менімен бірге видео түсіруге келсін, немесе мен сізге барайын деп айтатын болсам, ол маған келмейтіндігінде. Себебі ол маған не істейді? Ол мен атақ даңқыма қарайды, немесе түрме қарайды. Түрме қарау екіталай, бірақ атақ даңқыма қарайды. Себебі менде подписчик, просмотр аз, және наула не қуып отыр, өзімен өзі қуа берсін, бәрі де YouTube каналы кішкенеден кейін жауып қалады деген ой келеді. Одан кейін бұның барлығы неге байланысты? Барлық адам атақ даңққа байланысты. Ол кейбір ютуберлер маған айтуы мүмкін, сен олай бізді балағаттама, сенің подписчигің немесе одай просмотрларың көп болса, мен сені шақыратын едім деп. Бірақ сіздер мені сіздер дамыта аласыздар. Соның арқасында қазақ ютубын дамытасыздар. Мен сіздерге айтқым келеді. Мен қазір осының барлығын неге айтып жатырмын? Барлық адамның сыртқы бет пішініне немесе ақшасына, ақшаға және дәулетке байланысты болып тұр. Оның барлығына міне сіздерге бір видео ұсынайын. Мына жерде қазір барлық көрініп кетеді, сол кезде көресіздер. Козел десек, козел. Міне бұл неткен позор, неткен ұят деймін. 50 мың теңге дегеніміз, ол жаңағы видеодағы Қанапия айтқан, брат или брат киносын кім көрді, сол Қанапия айтқан, ол бір күндік табысы да, Қанапияның диджей болып жұмыс істейді. Бұл жай кішігірім қызықтыру үшін ғой. Ал сол 50 мың теңгеге бола шешінген қазақ қызын біз не дейміз? Сонда оны қазақ деп айтуға да мен дәтім бармайды, аузымда бармайды. Біз сонда қарайық, барлығымыз адам ақша үшін, сол үшін дәулет ақша үшін жүгіріп бара жатыр. Мысалы дәулет ақша үшін Байзақова немесе екінші Байзақова сияқты адамдарды өте қатты көп деп бара жатыр. Және солар барлығы жарнаманы қажет етеді. Сол жарнама арқылы олар ақша тауып отыр. Біз оларға кірмейтін немесе оларды сөйлемейтін де қалып тастайтын болсақ, олар бәрі сөйлейді, бірақ оларға кірмей, олардың просмотрларын көбейтпей, оларға лайк баспай, немесе олар сен қанша жерден жамандасан да, сен қазақ емессің, қазақ емессің, сен қазақтан кет деп айтсан да, бәрі олар одан сайын дамайды. Себебіне біз барлығымыз олар дамып жүріп жатырмыз. Жаңағы видео көрсеткенде, сол видеода мен алдымда жағам тұсатын, бірақ мынада жаға жоқ. Жағам тұсасам, жағам кіркер екен. Себебі қап-қара. Жай ойын ғой. Және де видеоның соңында мен сіздерге, мен қанша жерден жасөспірім болсам да, қанша жерден ойым жетпесе де, бірақ сонда да мен айтқым келеді. Себебі мен үлкен адамдар көптеп онда жұмыс жасап жатқан жоқ, көптеп адамдарға түсіндіріп жатқан жоқтығында. Мен сіздерге айтқым келеді, адамның түрі ешқашан сен адамның түріне қарама, немесе дәулет ақшасына қарама, оның ойына, ақылына, санасына қара. Себебі сол арқылы олар ақша таба алатын болады, немесе сол арқылы түрін дұрыстай алатын болады. Міне мысал қараңыздар, міне мынаны 2000 теңгеге шашты қиюға болады. Ал сен оны, мен шашымды не арқылы алдым? Оны барлығын ақша арқылы алдым. Ақшаны не істеді? Ақшаны мен әкем ақыл ойы арқылы алды. Бұл дегеніміз не? Және жұмыс істеу арқылы. Бұл дегеніміз адамның ақылды ойы да болса, оның бет пішіні немесе бет түрі, оның ақша дәулеті ешқашан оныкі бітпейтін болады. Себебі бізге өзіміздің түрімізді кім берді? Оның барлығын Алла тағала берді. Сен біреудің түрін кемсітуге қара, кемсітердің алдында сен біріншіден ойлан, сен оның барлық адамның түрін кім берді? Ол біздің бір Алла ғана. Сондықтан мен сіздерге айтамын, адамның қолын шошайтып жатқанда сен как всегда, кешіріңіздер орысша айтқаныма, әрқашанда сен өз қолына қара. Себебі бір қолын алдыға шошайтып тұрса, ал қалған 3 қолын өзіңді көрсетіп тұр. Сен оны жаман деп айтып тұрсан да, бәрібір де 3 пальчигін өзіңді жаман деп айтып тұрғандығын
Сондықтан ешкімге қол шошайтып ондай жаман заттыққа бармаңыздар. Және де маған жасөспірім болсам да, өте қатты кішкентай жаста болсам да, мен сіздерге осы кішкене болсын, видеомның кішкене болсын зат түсіндіргім келеді. Осымен мен өз сөзімді аяқтадым. Тыңдағандарыңызға рахмет. Менің каналыма лайк басып, каналыма тіркеліңіздер. Мына жерде колокольчик деген бір не бар, соны барлық ютуберлер айтады, мен де айтайын. Сұрттан қалмаңыздар. Сол колокольчикті басыңыз, мен видео күнде шығатын болады. Күніне 2-3 немесе одан да көп видео түсіруге құлшынамын, бірақ күнде бір видеодан кем болмайды. Сау болыңыздар, сендермен мен болған Адис. Всем удачи, всем пока. Ал мен өз видеомның соңында Puzzle атты каналдың шығарған адамдарына көптеп алғысымды айтамын. Иә достар, мен жаңадан бастап жатқан блогер болсам да, маған Puzzle каналы өздерінің көмектерін аямай беріп жатыр. Puzzle каналы адамдарына өте үлкен рахмет. Сау болыңыздар.